Азия ойындарында күнделікті ел қоржыны алтынмен апталып, күміспен күптеліп, қоламен қапталуда. Бүгінде қазақстандық спортшылар медальдан құр алақан емес. Бүгін жерлестеріміз 6 алтын жүлде өтті. Оның бірі жағажай волейболшыларына тиесілі болса, қалғаны ескек есу шеберлерінде. Индира Бектенова толығырақ. Бүгін уысымызға түскен мына жүлде ескек есу шеберлеріне тиесілі. Қыз жігіттеріміз 5 алтын, 3 күміс және 2 қола медальді жеңіп алды. Әрине, құрлықтық сайыста оза шабу оңай емес. Бұл жеңістің артында үлкен еңбек жатқан анық. 42 айын 29-шы жылдызы ескек есуден Қазақстан құрамасы үшін аспаннан медаль жауған күн. Алғашқы алтынды байдарка 2-де Евгений Алексеев пен Алексей Дергунов әперсе, жігіттердің жеңісті жолын ағайынды Михаил мен Тимофей Емельяновтар жалғастырды. 3-ші алтын 4 адамдық байдаркада өнер көрсеткен Илья Галендов, Андрей Ергучев, Александр Емельянов және Дәулет Сұлтанбековтің еншісінде. Екі жылдай уақыт кетті бізге. Белоруссияда болды, қысы жазы бой. Уже туған жерінде 4 ай болды, болмағаны сағындым отанымды. Әрине осы алтын медаль үшін енді барымызды салып, біз жаттығу жасап жүрдік. Енді отаныма зато 4 ай бойы еңбегімді алтын медальмен оралатынын қуаныштымын әрине. Азия ойындарында аруларымызда жарады. Женістің еңбек сатысына көтерілу үшін Инна Клиноваға 40-638 нәтижесі жеткілікті болса, дәл осында жетістікке екі адамдық байдаркада Наталья Сергеева мен Ирина Подойникова қол жеткізді. Әрине, бұл табысты кездейсоқтық деп айтуға ауыз бармайды. Наша команда впервые показала такое успешное выступление. Бұл бұрын соңды болмаған оқиға. 4 жылдық жұмыстың нәтижесі. Өткені Гуанчжоуда өткен бәсекеде қоржында бірде-бір алтын болмаған. Бұл жолы міне нәтиже көңіл қуантады. Ескек есу спортында бейресми жалпы командалық есепте бірінші орынды Қазақстан құрамасы иеленді. Осылайша әзірге ел қоржында 15 алтын медаль, жалпы командалық есепте 4-ші орында келеміз. Әрине, бұл тек бастамасы. Индира Бектенова, Замир Убайдаев, Оңтүстік Корея, Инчхон.